Тарауға енгізілген соңғы жаңалықлар хақында сөз етпестен бұрын, біз қызметкерлерден пандемия дәуірінде қай тәрізде жұмыс істеп атырғанлығына айдынлық кіргіздік. Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 2026 жыл 23 март күні қабыл етілген коронавирус инфекциясының тарқалуына қарсы қосымша іс-ілажылар хақында 176 сан қарарына текар, некеден өтуші бұқаралар, бұқаж бөліміне некеден өту арзасына онлайн тәртіпте тапсыруы мүмкін. Бұнда электрон Майков интерактив мемлекеттік қызметлері порталы арқалы некеден өту хақында арзаны шахстың тасдиқлаушы құжетіне текар толтырылады. Бұқаж бөліміне жолылайды. Хам Майков интерактив мемлекеттік қызметлер порталы арқалы некеде бар еке жоқ екенлігі хақында мағлұматнама талап етіледі. Бұқаж бөлімі қызметкерлері арзаны үйреніп шығып, Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 2003 жылы 25 май күнгі 365 санлы қарарына мұапып, жергілікті аймақтағы медициналық бірлеспесіне электрон жолама жөнелтіледі. Хар бір көрсетіліп атырлыған хуқықи қызметлер карантин талапларын сақлаған халда, яғни 2 метр аралықты сақлап, қорған ұнықаплары антисептиклерменен пайдаланып, бұқараларға хуқықи қызметлер көрсетіліп атыр. Бұқаралық халаты актілерін жазу ұйымлары жұмысларын Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігі жанындағы мемлекеттік қызметтер агенттігі системасында нәтижелі шөлкенлестіру іс-ілажылары хақындағы қарарға көре, бұқаралық халатлары актілерін жазу архивлерінде архивариус лауазымы сапластырылады, һәм осы мүнәсібетпенен бірінші һәм екінші тайпалы инспектор лауазымлары енгізіледі. Қызметкерлердің менетіне хақ төлеу һәм материалық қошаметтеу шарттары бойынша агенттіктің аймақтық басқармалары бөлімлері қызметкерлеріне теңдестіріледі. Неке үйлері басшылары, инспекторлар район қала хакімліктері системасында көп жыл істегенлігі, хамде мәртебе дәрежелерін алу үшін үстемелер төлеуге зәрур болған стажына қосылады. Сондай қарарға текар айрым нызам жүретлерін алуда өзгерістер кіргізіліп, хораларға бірқатар қолайлықлар жаратылды. Қарарға текар айрым нызам құжетлеріне өзгерістер кіртілді. Бұнда 16 жасқа толған шақстың, яғни бұқарамыздың толғанлығын дізімге алдын суд қарары асасында әмелге асыратығын болса, енділікте 16 жасқа толған бұқараның толғанлығы ақында медициналық мағлұматтамасы болса, яғни оны ата анасының арзасына текар, ямаса өзінің тікілей арзасына асас толғанлықты дізімге алып, бұқаж бөлімі тарапынан әмелге асырылады. Солар қатарында некеден өтуші бұқаралардың фамилиялары, яғни Абдуллаев, күйеу фамилиясы Абдуллаев болса, келін фамилиясы Айтмұратова болса, некеден кейінгі фамилиялар қоса фамилияда, яғни Абдуллаев Айтмұратов, хаял фамилиясы Абдуллаева Айтмұратова деп белгіленеді. Хам 2020 жылы 1 сентябрьден бастап толғанлықты тізімге алуда композит қызметі қосылды. Бұл дегеніміз жаңа туылған нәрестелеріміздің туылғандығын өзінің тұрақлы түрдегі аймақлық поликлиникасына тізімге қоюда, хам балалар бақшасына тіркеуде, хам өзінің ата-анасының тұрақлы жасау орнына тізімге қою болып есапланады. Бала туылғанда берілетұғын сүйінші пұлы, ямаса жерлеу мәресімі үшін бір мәртелік берілетұғын апаға пұлларын алу үшін мағлұматлар енді қолма-қол бұқараларға берілместен пенсия қорына арнаулы электрон система арқылы турыдан-туры жіберіледі.